Ресей Федерациясының Омбы қаласында солтүстік қазақстандық азық-түлік сатылатын екінші павильон ашылды. Демалыс күні таспасы қиылған центральный сауда нүктесінде теріскейлік 15 компания өкілдері өз өнімдерін саудаламақ. Жергілікті серіктестіктер көршілес елдің тұрғындарына 270-ке жуық тауар аталымын ұсынып отыр, толығырақ келесі бейне материалда. Омбыдағы солтүстік қазақстандық азық-түлік саудаланатын центральный сауда нүктесі алғашқы келушілерін қарсы алмақ. Мұнда дәмі тіл үйірер шұжық, ірімшік, сүт, тіпті кәмпитсіні тауарлардың 270-ке тарта түрі сатылады. Дүкенге қойылған өнімдердің сапасы жоғары. Тауарлардың барлығы сөрелерге кәсіпорындардан бір күн бұрын ғана жеткізіліпті. По поручению акима области Кумара Гибаевича Аксакалова. Осы айдың басында облыс әкімі Кумар Аксакаловтың тапсырмасы мен алғашқы дүкенді ашқан болатынбыз. Міне, екінші сауда нүктесінің таспасын қиып отырмыз. Бұл жерде негізінен солтүстік қазақстандық 15 компанияның өнімі қойылған. Осы серіктестіктердің әрқайсысында болдық. Тауардың барлығы сапалы, сертификаттары бар. Жалпы омбыда Қазақстанда жасалған маркалы тауар үлкен сұранысқа ие. Оған осыдан үш жұма бұрын ашылған Маяковский көшесіндегі дүкен дәлел. Қазір бұл сауда орталығы тұрғындар жиі бас сұғатын орынға айналған. Ресейліктер теріскейде әзірленген азық-түлікті молынан сатып алуда. Әсіресе көршілдің азаматтары сүт пен ет өнімдерін көптеп алатын көрінеді. Продажи были с первого дня. Сауда бірінші күннен-ақ қызды. Қазірдің өзінде тауар жақсы өтіп жатыр. Бұлай салға басады деп ойламадық. Өнімдерді солтүстік Қазақстан облысының әрі кәсіпорындары әкеледі. Дүкен арқылы Ресей Федерациясына жол ашылып, бөлшек сауда жасауға мүмкіндік туды. Бәсекелестіктен қорықпаймыз, өйткені біздің азық-түліктің бағасы аса қалтаға пайда, әрі сапалы. Жаңа сауда орталығы ашылысымен қызу сауда жүріп жатыр. Тұтынушылар бұл жерде сатып алатын азық-түліктердің дәмін татуға да мүмкіндік алды. Біз айран, май, печенье, шұжық сатып алдық. Азық-түліктің бағасы қымбат емес. Барлық тауар өте дәмді. Маған қара өріктен жасалған бәліш ұнады. Сатып алдым. Үйдегілерге ауыз тигіземін. Тағы сүт пен кәмпит алдым. Дүкеннің жұмысына сәттілік тілеймін. Алдағы уақытта солтүстік қазақстандық кәсіпорындар тауарды аптасына 2 рет жеткізуді жоспарлап отыр. Тағы дәл осындай сауда орны Ресей Федерациясының басқа қалаларында да ашылмақ. Кезекті дүкеннің таспасы төменде қиылмақ. Байболат Бектемірұлы, Ксения Гуценко, муниципалдық телеарна.